Сәлем достар, қалдарың қалай? Бүгін сметаник пирогын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 100 грамм сары май, 100 грамм қант, 1 жұмыртқа керек болады. Барлығын араластырып, разрыхлитель қосылған ұнымызды аз-аздан салып, жұмсақ етіп нанымызды илеп аламыз. Он менде 200-250 граммдай кетті. Плюс-минус болады. Осылай жақсылап тұрып илеп алғаннан кейін салафанға салып, начинкасын дайындағанша холодильникке салып қоямыз. Сметана 600 грамм сметана, қант, 1 жұмыртқа, 1 ас қасық крахмалымызды қосып, қанты ерігенше жақсылап тұрып араластырып аламыз. Крахмал, жұмыртқа қосқаным түспей қалыпты, описанияға жазып қоямын. Форма менде 28 диаметр. Осылай әдемілеп қамырымды, тестамды осылай жайып алдым. Одан кейін начинкамды құйып 170 градусқа 30 минуттай пісіріп алдым. Осындай жұмсақ, нәзік пирогым пісіп шықты. Пісіп болғаннан кейін холодильникке 2 сағатқа қойып қойсаңыздар болады.